Сәлем достар, бүгін біз өте дәмді ерекше самса дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен ыдысқа айранды, тұзды, сұйық майды, жұмыртқаның сарысын және ерітілген сары майды қосып, жақсылап араластырамыз. Енді бұл массамыздың үстіне електен өткізілген ұнды қосып, бірінші күрекшенің көмегімен, сосын өзіміздің қолымыздың көмегімен жұп-жұмсақ қамыр илейміз. Біздің қамырымыз өте жұмсақ, бірақ та қолымызға жабыспайды. Енді бұл қамырымызды целлофанға салып, 40 минутқа тоңазытқышқа қоямыз. Енді салмасын дайындаймыз. Ол үшін кубиктап туралған етті, пиязды және татымына қарай тұз, бұрышты қосып, жақсылап араластырамыз да шетке алып қоямыз. Қамырымызды тоңазытқыштан шығарып, 1/4 бөлікке бөлеміз. Әр қамырды домалақтап шығамыз да, үшеуін целлофанға салып, тағы да холодильникке қойып қоямыз, ал біреуін жаямыз. Бір домалақ қамырымызды алып, ұнның көмегімен жұп-жұқа етіп жаямыз. Жұқа етіп жайылған қамырымыздың үстіне кішкене ұн сеуіп жібереміз. Сосын оқтауға жинаймыз да. Видеода көрсетілгендей оқтаудың екі жағын ұстап алып, қамырды қысамыз. Сосын қысылған қамырды абайлап өрнектерін бұзып алмай жаямыз. Сосын енді барлығын сәл-сәл жинаймыз. Сосын ортасына салмасын саламыз. Салмасын салған соң осылай екі жағыдағы қамырды да видеода көрсетілген жауып шығамыз. Сосын әр бөлігін осылай қысып шығамыз. Барлығын видеодан көріңіздер. Сосын жеке-жеке кесіп шығамыз. Бізде жеке-жеке осындай топ-томалақ әдемі самса пайда болады. Самсалардың бетіне жұмыртқаның сары уызын жағып шығамыз да 180 градуста 30 минуттай пісіріп аламыз. Самса өте дәмді, песочный болып шығады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Сіздермен болған Раушан.